Мөлдір мемлекеттің қамқорлығын тиімді пайдалана отырып, шаруаны өрге домалатудың зор мүмкіндігін қарастырып жүргенді. Осы бағдарламаның барын естіп, қатты қуанды. Бір баласымен үйде жұмыссыз отырған жасананың әрекетінің түбі берекетке ұласты. Шағын несие алып, бүгінде мал шаруашылығына мықтап бет бұрып, тындырымды еңбек етіп жүр. Бұл бағдарлама туралы теледидардан естіп, білдім. Сосын өзімнің ойымды үйдегілерге айтып, олар қолдағаннан кейін бизнес жоспар құрып өткіздік. Еңбек етсең ерінбей, тояды қарның тіленбей. Мөлдір Абайдың осы сөзін жете түсінген. Қазір қорасында несие алған 7 жылқысы бар. Бордақыланған жылқы етімен әзірше аудан тұрғындарын қамтамасыз етуде. Өнімі өтімді. Бірақ ол ет өткізетін арнайы орынның болғанын құптайды. Өзіміздің өнімге сұраныс болса, маңдайы терлеген кәсіпкерде ұтылмас еді дейді. Бағдарлама осы жұмыссыз жүрген жастарға арналған екен. Өз ойларын бизнес бастайым деген, ауыл шаруашылығын, мал шаруашылығын дамытамын деген жастарға арналған. Ауданда мөлдір сияқты мемлекеттік бағдарламаның шарапатын көріп отырған қаншама жас бар. Жастығын бекер өткізбей, өздерін еңбекпен танытып келе жатқандары көңіл қуантады. Жастардың кәсіпкерлікке бет бұруы бойынша қазір жұмыспен қамту 20 мемлекеттік бағдарламасы аясында бүгінгі күнде 13 азаматқа нақты 34,5 миллион теңге қаржы ауыл шаруашылығы қаржылай қолдау қоры арқылы берілді. Бұл 3 миллион теңгеге дейінгі берілетін несие, енді 6 миллион теңгеге дейінгі берілетін несиден 100 жобаны қаржыландырамыз деп жоспарлап отырмыз. Үшінші бағытында 6 миллионға дейінгі жобалар, оған да тиісті бағыттағы жұмыстарға жүргізілуде. Бұл несиелердің қаржыландырылуында кәсіпкерлікке қызмет көрсету орталықтары өздерінің орасан үлкен жаңағы көмегін көрсетіп жатыр. Иә, кәсіп ашқандары бұл несие жеңіл дейді. Алайда айта кету керек, бұл коммерциялық мақсатқа берілмейді. Еткен еңбегін күнделікті күнелтесің, артық тапқаның несиеңді жапқаның. Бағдарлама арқылы бүгіннен бастап білім алып, кәсіпке бет бұруға әлі де кеш емес. Ажар Момбек, Қанат Ноғайбаев, Нар Ньюс.